Мынау қай қала? Май құдық. Май құдық. Май құдық. Май құдық деген қала. Жақсы. Кентау. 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 Жақсы. Келесі. Мынау Баян ауыл. Баян ауыл. Баян ауыл. Баян ауыл. Мынау вообще қызық. Мынау қай қала? Бурабай. Мынау темекі тартып тұр ғой, бүйтіп Енді жүр. Бурабай дегенсін енді көріп тұр ғой, сырға сағатын тағып алған, шорты киіп алған. Өз Бурабайға адамдар осылай барады негізі. Жақсы. Келесі. Торғай. Торғай деген қала. Торғай. Торғай. Мынау вообще қызық. Мынау кімдер? Петропавл ғой, Петр Павел. Осы екеуін бір атын өзгерте алмадық, ладно. Мынау қай қала?